Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге тағы да қайырлы таң дейміз. Сіздермен бірге студияда мен Гүлбаршын Заирова және Арман Дүйсенов. Қайырлы таң. Гүлбаршын, осы кейбір адамдар деймін да, таңғы асты күтіп ұйықтамай жатады дейді, сол рас па екен? Рас. Сондықтан арманға тезірек барайыш. Өтейікші жүріңіз. Бәрекелді. Мінекей, алдарыңызда мана қайырлы таң. Қадірлі ағайын, қайырлы таң. Бүгін не пісіреміз, қандай тамақ дайындаймыз? Бүгін қарапайым сұлы жармасынан жасалған ботқа дайындаймыз. Оның ерекшелігі асқабақ пен құлпынай қосып дайындаймыз біз бүгін. Онда қарапайым емес қой. О, қарапайым ботқа емес онда. Қарапайым ерекше ботқа. Қарапайым әрі ерекше. Бәрекелді, құрметті көрермендер, көрдіңіз атауының өзі қандай? Қарапайым әрі ерекше. Атауын таңдап алдық. Ботқа. Енді ары қарай. Құраммен танысып алайық. Құраммен таныса келетін болсақ, бізге ең алдымен сүт керек. Майлыға аз сүт алсақ дұрыс болады таңғы. Жалпы үйге берегенмен ұрыспенен құт керек дейсіз. Иә, дұрыс айтасыз. Одан кейін сұлы жармасы, асқабақ. Хабар арнасы. Асқабақ, құлпынай, балғын. Асқабақ. Ойнап айтып, айта беріңіз. Арманаға өлең шығарды. Айта беріңіз. Одан кейін сарымай, қант, тұзымыз қажет болады. Мен бастап кеттім. Ең қарапайым әдіспен жаңағы 300 грамм сүтімізге 4-5 қасық сұлы жармасын салып, қайнат пісіріп жатырмын. Мен араластырып тұрайын ба, Манас? Иә, сіз араластырып тұрсаңыз, Арман ағанында көмегі қажет болады маған. Мен не істеуім керек? Сіз маған құлпынай тазартып, ой, мен өте қатты жақсы көретін жұмыс ол. Құлпынай тазалау деген мен бала күнімнен жақсы көретін жұмыс ол. Неге? Өйткені құлпынай тазалайтын адамның арманы жоқ қой. Арманаға жеуге болмайды, оны тұрған керек. Дегенмен, құрметті көрермендер, мына жерде өздеріңіз көріп отырғандай, әрбір тоңазытқышта, әрбір ас үйде табылатын тағамдардың реті, яғни асқабақ, әл ол қазір бар ғой базарда. Әрине, қазір мерзімі келді. Асқабақтан басқасының барлығы күнделікті өзіміздің ас үйде тұратын, сөреде тұратын тағамдарымыз, яғни сұлы жармасы, сүт, майлыға аз дедіңіз, кәдімгі сарымай, қант және тұз. Бәлкім сіздер ерекше емес қарапайым ботқа жасай бересіздер? Қарапайым ерекше ботқа жасай береміз. Жоқ, Арманаға бұны ерекше деуге болатын сияқты, себебі мен өз басым асқабақ қосылған ботқаны бірінші рет жасап тұрмын. Жалпы асқабақтың құрамында магний өте көп, сондықтан көрермендерімізге көз айым, жүрек қан тамырларына өте септігін тигізеді. Әрі таңғы асқа асқабақты қабылдасақ ағзамызға, ол күндік сергектікті сыйлайды. Ол мен жейтін нәрсе ғой. Керемет. Сондықтан таңғы астарыңызға асқабақты жиі қабылдауларыңызға кеңес береміз. Ал мына асқабақтың өзі мына ботқаның ішінде қанша уақыт қайнатылу керек? Асқабақ ұсақтап турасақ, ол 4-5 минут ішінде пісіп кетеді. Асқабақтың орнына басқа не қосуға болады? Егер қолымызда болмай қалған болса, асқабақтың орнына жеміс жидек қосуыңызға болады. Немесе кептірілген өрік, мейіз қоссаңыз болады. Өзіңіздің таңдауыңызға қарай неше түрлі нәрселерден дәмді қылып жасауға болады. Бәрекелді, құрметті көрермендер, біздің ботқамыз пісіп болғанша, біздің тілшілеріміз әдемі бейне материалдар дайындаған екен, ендеше соған кезек берейік. Тағы да қайырлы таң, құрметті көрермендер, біздің ботқамыз да дайын болып қалды. Солай ғой, Манас? Әрине, ботқамыз дайын. Арман аға, сіз бәрін жеп бітірдіңіз ғой? Жой, жетеді ғой әлі. Манас, мынау жете ма? Жартысын Арман аға жеп қойды. Өше жартысын жеп қойды, біреуінің ғана дәмін көрді. Әдейі көбірек алғамыз, Арман аға жеп қойды ау. Манас мұрза, мен құрметті көрген көрдіңіздер ғой. Әділетсіздік деген осы, мен бағанадан бер ботқа дәмді болсын, әдейім болсын деп, анты шынтым мен оны тазалап, сөйтіп тұрсам бұлар мені. Мына жерде жігіттер енді байқаған шығарсыздар, мені жеңіп кетті екеуі. Құлпынайды әрлеу үшін және өте керемет үйлесімді асқабақпен. Манас, мына ботқаның тағы да қандай ерекшелігі бар басқа ботқалардан? Қандай ауруларға немесе ағзаға қаншалықты пайдасы бар? Иә, өте дұрыс айтасыз. Айта кетерлік жай, асқабақ және асқабақ дәні ол жүкті әйелдерді жүрек айну кезіндегі қиын кезеңдерден құтқаратын өте ерекше көкөніс түрі болып табылады. Естідіңіздер қой, құрметті қыз келіншектер, болашақ аналар, қазір ғана бізге Манас теңдесі жоқ кеңес айтып кетті. Рахмет саған үлкен. Ем болсын, ас болсын.
Енді мұнан ала берек па біз? Әрине. Арман аға, өзіңіздің құтынайыңыздың дәмін көріңіз? Дәмін сіз көресіз бірінші. Неге өйткені бұл еркектерден көрі әйелдерге көбірек арналған тағым сияқты осы. Сіз басқаша тазарттыңыз ба? Дәмін өзгерді? Дем салдым мен дейді. Қалай екен? Арман аға, бұдан кейін жүкті болу керек. Құрметті көрермендер, көрдіңіздер ғой. Мына ботқаның дәмін көрген адам бірден қазақ елінің демографиясын ойлап кетеді. Не деген сыйғыр десеңіздер. Ал Манас, үлкен рахмет бұл ботқа үшін. Арман аға, сізге де рахмет өзіңіздің қол ұшыңызды беріп көмектескеніңізге. Ал құрметті көрермендер, хабарды әрі қарай жалғастырамыз.